Ассалаумағалейкум, подписчиктерім, қалайсыздар? Осы мен сөйлеген сөздерім ішіп алған адамға ұқсай ма? Түнде бір полиция тоқтатты. Түн сағат 4-тер жобасы болу керек. Сөйтіп менің аузымды иіскеп көреді. Ішіп алған сияқтысың ғой деп бір рет иіскейді. Тоқтай тұр, тоқтай тұр деп екінші рет тағы иіскейді қолымен бүйтіп. Мына заманда, ойбай, маскамен жүреді бәрі. Ешкімнің аузын иіскемейді ғой. Ішіп алған сияқтысың деп аузымды иіскеп. Енді видеосын көрсетпей ақ қояйын оны енді. Аманатқа қиянат жасамаймын ғой. Бірақ қиянатқа қиянат жасалады. Соған айтар едім мен. Мына алкотест бар, саған тегін берем соны. Кім екенін айтпаймын. Өзі біледі. 20 секунд, 20 секундтың ішінде, 20 секундтың ішінде ішкен, ішпеген сразу айтып береді. Бұл тест жасап көргем. 1 стакан 0,3, 2 стакан 0,4, 3 стакан жаңағы 0,6 дегендей. И бір шаға 15 сондай көрсетеді, точно көрсетеді. Саған тегін берем осыны, тегін. Просто түнде аузымды иіскеп жатқанын не қыламын да, я. Болмайды ғой ондай. Хабарлас, тегін берем алкотест.